Абай қазақтың бас ақыны. Бұрын соңғы заманда одан асқан қазақ даласында ақын болған жоқ. Бұл ұлт зиялысы Ахмет Байтұрсынұлының пікірі. Расымен ақ Абайдың бас ақын болуының сыры неде? Оның шығармаларындағы шынайылық, әр сөзіндегі салмақты ой болар. Біз бүгінгі бағдарламада Абай өлеңдеріндегі философиялық мәнді талдаймыз. Студиямыздың бүгінгі қонағы ақын Алмат Исаділ. Қош келдіңіз аға. Қош келдік. Бүгін Абайдың қай өлеңін оқимыз? Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Тыңдайық, мархабат. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Есейген соң түспеді уысыма қолымды мезгілінен кешсермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім жазалы? Қолымды дөп сермесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім, қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзімде басқа шауып төс көрледім, қазақта қара сөзге дес бермедім. Еңбегімді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүруді теріс көрмедім. Рахмет аға, керемет өлең. Енді бұл өлеңде Абай не айтқысы келді? Бұл өлеңде Абайдың өкініші жеткізілген бе? Жалпы Абай қазіргі заманауи тілмен айтқанда, әсіресе жастардың тілмен айтқанда, Абай бір ұлттың бір ұлы мотиваторы сияқты елестейді маған. Шын мәнінде де Абай енді сол 40-тан асқан шағының өзінде қартайдық, қай қойылады ұлғайдарман, қорқамын кейінгі жас балалардан. Мына өлеңнің өзінде сол орта жасқа жетпеген жастық шақтан енді асқан шағында, қазіргі мөлшермен алғанда ол кездің өзінде де жас қой, бірақ дегенмен қолымды мезгілінен кеш сермедім, дер кезінде уысымнан жіберіп алдым деп көп нәрсені. Әрине бұл Абайдың ғана өкініші емес, бүтін бір ұлттың өкініші де сол кезеңдегі. Атақ қуып, қызық қуып, шен қуып жүре беруге болады, бірақ оңын солын дүниесін танытып, айдалаңа, ортаңа, адамзатқа бір пайдағыларлықтай іс істеуге бір үндеп үгіттеп тұрды. Шіркін-ай, егер менің дер кезінде өз айтпақшы қолымды дөп сермесем өстермедім, соны ертерек қамдансам, ертерек оқып білсем, мен бір көп дүниеге қолым жетер еді деп. Енді қара өлеңді дес бермегені өз алдына, бірақ оның ортасы түсінбеген ол да бір өкініш. Еңбегіңді білерлік еш адам жоқ дейді. Бұл жерде бір нала бар ма қоғамға? Абайдың қоғамға, бұл енді өзінің жеке басының өкінішін айтып тұрған жоқ. Жалпы қалай болған күнде де өнер білім өз алдына, Абайдың жалпы поэзиясының, қара сөзінің жалпы жиынтығын сүзгіден өткізіп қарасаң, Абай дүние тануға, былайша айтқанда ғылымға үгіттейді адамзатты. Жалпы ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып жаттанба дейді ғой. Сондықтан да бұл қазаққа онсыз да жат емес. Өнер, өлең, қазақтың 2001 өлеңші былай қарасаң, бірақ әрине Абайдай болу қайда демекші. Сондықтан өнер, білім, өнер, руханият, мысалы ән айту, домбыра тарту, шешендік өнер, айтыс, ол өзінің қазаққа тән. Қазақ оны соншалықты ізденбесе де өзінің бойына бұрқан шығып тұрады. Қазаққа не керек әлі күнге дейін? Қазаққа жаңа ғылым керек, жаңа технология керек. Қазіргі тілмен айтқанда инновация. Бір қолыңа домбыра алып, киіз үйдің ішінде ет жеп, қымыз ішіп отырып өмір сүре беруге болмайды ғой. Заманға ілесу керек. Сондықтан сол тұрғыдан алғанда жаңағы кішкене көштен кейін қалып қойдым деген сияқты өзінің өкінішін айтып отыр. Жаңағы қазақта қара өлеңге дес бермедім, Абай сол өлеңмен, поэзиямен ғана шектеліп қалдым деп тұр. Абай осы кейін
әдептен ой озбайын, көп сөйлеп созбайын деп өлеңді тыя тұрып, өлеңге сыймаған үлкен ойларын, үлкен ой пікірлерін, түйіндерін кейін қара сөзге салған. Ол өлеңмен де айтуға да болады, бірақ қара сөзбен айту ана құрлым құндырақ. Және бір Абайдың ерекшелігі, мына қазақ өзі діннен кішкене алыстау, дінге атүсті қараған халық қалай болған күннің өзінде де сол бүкіл Құран кәрімдегі, хадистегі бүкіл былайша айтқанда Алланың хақ сөзін өз жүрегінің сүзгісінен өткізіп біздің салт дәстүрімізбен, ой түсінік пайымымызбен былайша айтқанда астарлап жеткізіп Құранды қорытып өлеңмен халыққа ұсынып, әйтпесе кез келген қазаққа Құранды оқыта алмайсың ғой, үйінің төріне сән үшін іліп қояды көбісі, ара тұра бір оқыған болмаса да. Ал Абайдың абайшылығы, оның даналығы, ол Құранды өте жақсы терең біліп меңгергенде және солы өз тілімен, ұғынықты тілмен қазаққа жеткізе білуінде. Енді бұл өлеңінде ол жаңағы өкінішімен, өзінің өкініші ретінде жеткізгенмен, жалпы бұл қазақ жастарына үндеу секілді, иә? Жас кездерінде жалпы Абайдың кез келген өлеңі, жаңа айтып отыр, кез келген өлеңі мотиватор бола алады да, кез келген өлеңі үндеу, кез келген өлеңі қайрау. Кейбір абайтанушылар айтады, Абай жаңа қазаққа сондай ұрсып, жекіп, қазаққа осы көңілі толмайды деп. Мысалы, үлкен кісілер, біздің әкешелеріміз балам жақсы болсын деп ұрсады ғой. Сондықтан да олай айтпаса қазақ қимылдамайды. Сондықтан да әр кезде осылай ұлттың санасын түртіп оятып отыратын осындай өз заманның дара тұлғалар болған. Мысалы, кейінгі алаш зиялыларын айтсақ та, Мағжанды, Ахметті айтып отырсақ та, одан кейінгі қадау-қадау ақын жазушы, басқа да ғұламаларды айтып отырсақ, баяғы жыраулық поэзияның кезеңіндегі біздің жыраулардың өзі сол қазақты қайрап, қазаққа бір дем беріп, бұл қазаққа бір өкпелеп, қолыңнан ештеме келмейді деп отқан жоқ, сен қолыңнан келеді. Мен бірақ уақытында соны пайдалана біле. Уысыңнан шығарып алма. Менде бір өкініш бар. Мен сол дер кезінде қажет нәрсені игере алмадым, қажет білімді меңгере алмадым деп. Бірақ Абайдың өмірбаянын оқысаңыз, бұл көп нәрсені басқа қазақтардан қарағанда ана құрлым игерген сияқты. Сонда да болдым, толдым демейді. Әрине, қазіргі заманның өзінде озық біліммен заманауи ғылымды қолы жеткендер ғана игере алады. Себебі, мысалы, шетелде оқу, басқа да бір мықты білімі терең ғылым ордаларында жаңа университеттерде білім алу, ол үшін әрине мүмкіндіктер, жағдай керек. Ал бұл тұрғыдан алғанда Абайдың, енді Құнанбайдың өте көрегенділігі әр сапарында қанша дегенмен қол ұзын кісі ғой, соны Меккеге дейін барып мұсылмандарға жаңағындай арнайы демалатын, Құран хатым түсіретін орын салып бергені ғой. Келгені жаңағы әлем әдебиеті бар, орыс классиктерінің шығармалары бар. Былайша айтқанда Абай сол қазақтың таласында жүріп ақ үлкен әлемдік деңгейдегі кітаптарға қол жетті. Бірақ соның өзі Абайға аздық етіп тұр. Сондықтан да мүмкіндік болса жаңағы ойын сауықты, басқа да тіпті өлең құмарлықты тия тұрып, әсіресе атақ құмар, қызмет шенді қоя тұрып білім игеру, егер басыңда білімің болмаса, терең зердең болмаса, сен қызметті де атқара алмайсың деген сияқты. Рахмет аға әңгімеңізге. Шынымен ақ қолымызды дер кезінде сермейтін жастық шақта осы жалпы қоғамды, ұлтты алдыға қарай жетелейтін осындай Абай секілді тұлғалардың шығармалары өміршеңдігін жоғалтпайды деген үміттеміз. Бүгін арнайы уақытыңызды бөліп
біздің бағдарламаға қонақ болғаныңыз үшін алғыс айтамыз. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта жүздесем. Аман сау болыңыздар.